қазақстан президенті биылғы жолдауда айқындаған мақсат міндеттерді заңнамалық тұрғыда қамтамасыз ету керек бүгін мәжіліс төрағасы нұрлан нығматулин финляндия қазақстан парламенттік достастық тобының төрағасы вилле скинаримен кездесуінде осылай деді жолдаудағы экономиканы цифрландыру және жаңа технологияларды көптеп енгізу жөніндегі тапсырманы орындауда осы фин елінен үйренеріміз көп бұл мемлекет әлемнің үздік он новатор мемлекеттерінің қатарында әрі финляндияның заңмен қамту тәжірибелері де қазақстан үшін қызық осыны тілге тиек еткен мәжіліс төрағасы қазақстан финляндия парламентаралық ынтымақтастығы оң нәтижесін беретініне сенім білдірді қазақстан президенті өзінің жолдауында қазіргі қоғамды дамытудың тиімді тетіктерін атап өтті олардың финляндия үшінде маңыз зор былтырғы жазда өткен экспо көрмесі сіздердің президенттеріңіз өз жолдауында атап өткен бірқатар бағыттарды айқындап берді де олар цифрландыру экология білім мен модернизация секілді міндеттер бұлардың бәрін біз бірлесе жүзеге асыруымыз тиіс